Мен мына қолымдағы кітапты өте шыққан өмірай Аластай Сезада Аластайұлы туралы. Бұл кісі танымал журналист, тіл маманы, көптеген аудандық газеттерінде басшылық қызметтерін атқарған, облыстық республикалық газеттерінің меншікті тілшісі, ССР журналистер одағының мүшесі, аудандық партия комитеті, ауыл шаруашылық жұмысшыларының кәсіподақ комитетінің қызметкері Сезада Аластай туралы кітап. Осы кітапты жазарда осы ағамыздың баласы Әмір менің қолыма өз сақтаған Задаш ағаның екі жазба папкасын алып келді. Задаш аға маған енді алып қарағанда жезде болады. Менің әкемнің қарындасы Камиза апай осы Задаш ағаның жұбайы болады. Осы жазбаларды қолыма алып өмірбаянның шығармашылығын зерттегенде аң таң қалдым. Өйткені біз білетін Сезада аға мүлдем басқа екен. Бәріне қол ұшын беретін, аса қамқоршы, өнегелі әпке, ақылшы, бір төбе болса, сонымен сегіз қырлы, бір сырлы қолынан бәрі келетін, жұмысына адал, өз сондай тұрашыл болатын майталман журналист, қоғамда беделді, сонымен қарай дарынды әнші де болатын. Енді сол зерттеулерді, жазбаларды қарасам, оның қандай рухани бай тұлға екенін, тектілігін айқындайтын жазбалар болып шықты. Топтап көрсем, бірінші топқа журналистік мақалалар жатады, одан кейін тарихи зерттеулер, ғылыми зерттеулер, діни зерттеулер, мақалалар жатады, одан кейін қоғамдық қызметтің айғағы болатын жазбалар да бар, қазақ әндер жинағы да бар, ой толғаулар, мақалдары да бар, сонымен қарай жақын адамдардың өмір баяны бар. Бұны мен неге айтып отырмын? Осы кітаптың ішінде көбінесе осы Сезада ағаның замандастары, әріптестері, қасында бірге жұмыс жасаған журналистерінің мақалалары кірген. Сол кісілердің енді естеліктері деген сияқты. Көбінесе осы мақалалар, осы естеліктер Оралхан Бөкей мен біздің белгілі қазақ жазушысы, Өр Алтайдың жазушысы деп айтайық, Оралхан Бөкейге байланысты мақалалар өте көп, естеліктер де өте көп. Сондықтан осы мен кітапты көрсетіп отырмын, талай естеліктер кетті. Бұның ішінде жәнегі Сезада ағамның үлкен тұңғыш қызы Зайраның естеліктері бар. Кішкене кезінен олар осы Оралхан ағайды көріп өскен олар. Дәмдес болған деген сияқты. 60-шы жылдары Сезада аға Знамя труда газетінде Большынарымда редактор газеті болып жұмыс жасаған. Сол жылдары Оралхан оқу бітіріп келіп осы ағамыздың үйінде тұрған. Бір жағынан туысы да болады. Өйткені жәнегі Оралхан ағаның анасы мен жәнегі Сезада ағаның анасы екеудері апалы сіңілі болады. Бір жағынан туыстығы бар. Екінші жағынан мен бітіріп келгеннен кейін өз үйіне тұрғызып, алдымен курьер қылып жұмысқа алады, одан кейін корректор қылып жұмысқа алады. Осы содан кейін мына жәнегі Жәнібек Қызыров ағамыз журналистің бір естелігінде бар. Кірдің Оралханның өзінің айтқан әңгімесінде бірінші мақалаларды маған жазып газетке үйреткен осы Задаш аға еді дейді. Сонда сол Қызыл Шимайдарды мен еш уақытта ұмытпаймын. Сол Қызыл Шимайдардан кейін ары қарай мен мақала жазғым келмей кететұғын деп. Сөйтіп енді шынымен айтқанда жәнегі Сезада аға бұл журналистік жіліктің бүкіл майын шаққан кісі ғой. Сол жазушылық жолға деп айтайық, бейімдеп дайындаған осы
кимди ураганды сейсадага. Содан бастаган дейди ғой. Орыс айтқанда путёвку писательскую жизнь дал мне сейсада аға деп өзінің мына оқушылармен кездесулерде, Алматыда, барлық жерде, мектептерде, үлкен конференциядарда сейсада ағаны аузынан тастамай Орылхан аға айтып жүретін. Сол үйде тұрып жатқанын мен өзім де білемін. Мен онда бір 6-7 класс оқитын шығармын. Сол кездерде башындарымға енді туысымыздың үйіне қонаққа барамыз. Сонда сұңғақ бойлы, ұзын, сондай әдемі жігіт, шашы бұйра бас, сол үйде тұрады оны. Сонда осы сейсадағы аға екеуінің арасындағы пікірталастар есімізде қалыпты біз баладар болсақ та. Екеулер көп үлкен пікірталастар жасайды тұғын. Сөйтсек, олар жәнегі жазған мақалаларына талдау жасайды екен. Сол үйде тұрып, сол Оралхан ағаны үйлендіріп, бөлек шығарып, үй алып бергенге болысқанда осы біздің сессада аға болады тұғын. Содан кейін шынымендағы осы өмірге осындай путевканы жәнегі Алматыға жібергенде осы біздің сессада аға болатын батасын беріп. Ал енді содан кейін біз осы Катонқарағайда сессада ағаның үйінде жиі-жиі көретіміз Оралхан ағаны. Өйткені ол кісі Алматыдан келгенде бірінші осы үйге кеп түсетін. Катонқарағайдың ауданының ортасында орналасқан үйді сол жерде Айман жеңгемен осы Оралхан ағай екеуі осында түсіп, осы жерде де шынымендағы талай пікірталастарын біз естіп куә болғанбыз. Енді жәнегі жазбаларын айтып отырмын ғой, зерттеп отырып мен өзімнің жездеме сондай таң қалдым. Оның рухани байлығына, ол кісінің жәнегі журналистік талантына, енді сондықтан мен ойлаймын, ол кісінің еңбегі еш болған жоқ. Біздің Оралхан ағамыз атақты жазушы болды, майталман болды, бүкіл әлемге белгілі болды. Енді осы Задаш ағамның батасы жерде қалмады деп мен ойлаймын.